Кастинг компаниясы ауаға тарайтын зиянды заттарды азайтуды мықтап қолға алды. Ол үшін Хальдор Тапсе деп аталатын тазартқыш қондырғыға арналған жаңа түтікті Даниядан алдырған. Елімізге дейін 2 ай бойы пойызбен жүріп жеткізілген қондырғы жақын күндері Өскемендегі кәсіпорынға орнатылатын болады. Өндірісті қала Өскемен үшін ең қажетті бұл түтікті жеткізуге тек қана 2 ай уақыт кеткен жоқ. Сонымен қатар кәсіпорын қызметкерлерінің күші мен миллиардқа жоқ теңге де жұмсалды. Яғни бұл жаңарту үдерісі қымбат қана емес, күрделі де болып саналады. Биіктігі 102 метр түтік Хальдор Тапсе тазартқыш қондырғысын жаңартудың соңғы кезеңі. К работе готовимся. Жұмысқа әзірленіп жатырмыз. Арнай техникалар жұмылдырылады. Нысан өте күрделі инженерлік тұрғыдан түгендеулі. Қаламыздан алдағы уақытта Хальдор Тапсе қос түтіктерін көресіздер. Ал ескі қазіргі түтіктер бұзылады. Жаңасына қосылған кезде экологиялық тұрғыдан өте қауіпсіз. Хальдор Тапсе зиянды күкіртті газдан тазарту бойынша бүгінгі күннің ең жетілген жүйесі. Кастинг компаниясы оны ең алғаш Өскемендегі бөлімшесіне 2004 жылы орнатқан болатын. Содан бері қаладағы атмосфераға тарайтын зиянды қалдықтардың көлемі 4 есеге азайған. Ал қондырғының алдағы уақытта дұрыс жұмыс істеу үшін түтіктерді ауыстыру жоспарлы түрде жүзеге асып жатыр. Мамандардың айтуынша монтаждау барысы қауіпсіз. Сам монтаж осуществляется. Түтіктерді орнату жұмысына қондырғыменен түтікті шығарушы компанияның өкілі қайткен күнде қатысады. Сондай-ақ арнайы мамандандырылған құрылыс компанияны да шақырамыз. Олар біздің талаптарымызды, ережемізді жақсы біледі, өйткені талай жылдан бері серіктес болып келе жатқан жергілікті жердегі әріптестеріміз. Жаңа түтіктерді орнату бұл тек табиғатты қорғау ғана емес. Кәсіпорын қызметкерлері төгілетін суды тазарту бойынша да жұмыс жүргізбек. Түрлі қалдықтардың барлығына дерлік қайта өңдеуді қолға алмақ. Осылайша кастинг компаниясы биылғы жылы қоршаған ортаны қорғауға барлығы 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөліп отыр. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.